Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысындағы бүтін бір ауыл малдары мен жерлерінен айырылудың алдында тұр. Өйткені осыдан 20 жыл бұрын елді мекенді жекешелендіріп алған кәсіпкер қарызға батып, ауылдағы әлеуметтік нысандарды қойып, әрі қара малдарды сатып жатыр. Аймағымызда сыбайлас жемқорлықтан Теміртау қаласы алдына қара салмай келеді екен. Бұл шаһарымызда ұйымдастырылған сыбайлас жемқорлықсыз болашақ атты республикалық жастар форумы барысында мәлім болды. Биылғы жылы Шахтер футбол клубы 60 жылдық мерейтойын тойлайтын болады. Осыған орай аймақ басшысы Ерлан Қошанов кеншілер ұжымын қабылдап спорттық клубты айтулы мерекемен құттықтады. Қарағанды облысындағы бүтін бір ауыл малдары мен жерлерінен айырылудың алдында тұр. Өйткені осыдан 20 жыл бұрын елді мекенді жекешелендіріп алған кәсіпкер қарызға батып, ауылдағы әлеуметтік нысандарды қойып, әрі қара малдарды сатып жатыр. Күндіз күлкіден, түнде ұйқыдан айырылған жұрт арнамыздан көмек сұрап отыр. 120-ға жуық түтіні бар Шұңқыркөл ауылы жұртының шыдамы әбден таусылған. Өйткені осыдан 22 жыл бұрын ауылды толықтай жекешелендіріп алған кәсіпкердің пайдасынан көрі зиянын көріп отырмыз деп ашулап, ауылдағы ірі қараларды сатып жіберген бизнесмен мәдениет үйі мен балабақшаны сүріп саудаға қойған сөздерінше. Мал да бар, қаншама техника бар. Қазір сол техникадан дымғаған жоқ былай қарағанда. Мұнда қаншама кеңес үкіметінің кезінде құрылысы бітпей қалған Занялар болған. Мына жерде ДК болған, ана жерде балабақша болған, соның бәрін сатып жерді. Не егін, не жайылым жерлері жоқ халық енді техникалармен малдарынан айырыламыз ба деп қорқады. Тіпті шұңқыркөлдіктер қыс мезгілінде шөпті де дайындай алмайтын болған. Өйткені сөздерінше шабындыққа шығу үшін әуелі ауыл басшысынан рұқсат сұрау керек екен. Әкім істеді, әкім районы істіп істе алмады, ол мүмкін екен сіздерге. Масқара емес мен. Неше сіздер отырасыз, сіздер отырасыздар, ана кезде үйтіп қалай шақырмаймыз мен кісілерді біз. Жергілікті билік өкілдері ұшыққан дауға араласа алмаймыз деп отыр. Себебі кәсібін дөңгелетіп жатқан бизнесменге заң бойынша кедергі келтіре алмаймыз дейді. Ал басы дауға қалған жеке кәсіп иесі тұрғындардың сөзін жоққа шығарат есесіне тоқырау кезінде ауылды аяғынан тік тұрғыздым дейді. Тіркелмедім заңды түрде. Сосын кооператив болды. Содан кейін туа аштық. Туа ашқанда бізде ақша болмай, первоначально біз қарағандыдан да 34%-пен кіргіздік. Содан кейін туа аяғына тұрды 2004-те. Ал 650 тұрғыны бар Шұңқыркөл ауылының жағдайы осыдан 2 жыл бұрын қиындаған екен. Егін болмай, шөп болмаған соң бизнес иесі 98 миллион теңгеге қарызға баттым деп отыр. Ал жергілікті басшы түгілі аудан билігі шеше алмаған мәселе инвесторлар арқылы ғана реттелетінін айтады. Мейрамгүл Салқынбаева, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал жыл басталғалы екі жұмысшысы қаза болған ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамының зауытында тағы да төтенше жағдай. Алпауыт компанияға қарасты жылыту орталығының екі қатар құрылыс плиталары опырылып түскен. Абырой болғанда жылу электр орталығының бұ ауа үрлейтін сансасында төбенің жамындысы құлағанда ешкім болмаған. ArcelorMittal Теміртау компаниясының өкілдері де зардап шеккендер жоқ деп ресми мәлімдеп отыр. Бірақ жылыту орталығындағы екі бірде қазандықтың жұмысы уақытша тоқтатылыпты. Дегенмен металлургиялық комбинат қалыпты жағдайда жұмыс істеп жатыр. Ал оқиғаның себебі әзірге анықталу үстінде. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев еліміздегі барлық ойын-сауық сауда орталықтарындағы өрт қауіпсіздігі ережелерін сақталуын тексеруді өзінің бірінші орынбасарына тапсырды. Үкімет отырысында көршілес Ресейдің Кемерово қаласында орын алған қайғылы оқиға жайында айтылып, елімізде төтенше жағдайдың алдын алу мақсатында шаралар ұйымдастыру керектігі қарастырылды. Отырыс барысында үкімет басшысы бұл оқиға біз үшін үлкен сабақ болуы керектігін атап өтті. Ресейдің Кемерово қаласында орын алған қайғылы жағдай барлықтарыңызға мәлім. Сауда орталығында өрт болып көп адам қаза тапты. 60-тан аса, оның 35-і балалар. Біздің елбасымыз ресми түрде Ресей басшысына көңіл айтты. Бізде бұл төтенше оқиғадан сабақ алуымыз тиіс. Қазірдің өзінде бұл мәселе әлеуметтік желілерде өте жоғары деңгейде талқыланып жатыр. Мына блогерлер
өздерінің инициативалары бойынша сауда орталықтарына барып, сол апаттық есіктердің жабық ашық па екенін тексеріп жүр. Сол себептен ішкі істер министрлігі мен өртке қарсы қызметтер әкімдіктермен бірлесіп, осы сауда орталықтарында тексеру өткізіп, тиісті шаралар қолдану қажет. Үкімет басшысы өзінің бірінші орынбасары Асқар Маминге өрт қауіпсіздігі ережелерінің сақталуын бақылауға алуды қатаң тапсырды. Қауіпсіздік шаралары ретінде ағымдағы жылдың соңына дейін еліміздің барлық сауда орталықтары тексерілетін болады. Қазақстан бойынша 1151 сауда орталығы бар екен. Бұл жайлы төтенше жағдайлар комитетінің төрағасы Владимир Беккер хабарлады. Естеріңізге сала кетсек, Кемерово қаласындағы Зимняя Вишня атты ойын-сауық сауда орталығы наурыздың 25-і өртке оранып, адам өліміне әкеліп соққан еді. Өрттің салдарынан 64 адам қаза тапты. Марқұмдардың басым бөлігі кішкентай балалар. 27 наурыздан 29-ына дейін Кемеровада аза тұту күні жарияланды. Марқұмдарды еске алып аза тұту шарасына қарағандылықтар да атсалысуда. Сейсенбі, яғни бүгін сағат 20:00 орталық саябақ жағалауында аза тұту митингі өтті. Қарағанды облыстық мәслихаты жаңадан сайланған екі депутатпен толықты. Халық қалаулыларының қатарын толықтырғандар өз міндеттеріне кірісіп те кеткен. Облысымыздағы әр деңгейдегі мәслихаттардағы бос орындарға жаңадан депутаттар сайлау науқанын нәтижесі белгілі болды. Облыстық, қалалық және аудандық мәслихаттардағы 9 бос орынға барлығы 30 үміткер таласты. Оның үшеуі сайлау алдындағы жарыстан шығарылды. Осылайша бюллетенге 27 кандидаттың есімі енгізілген. Сайлау науқанына Қарағанды облысы бойынша 46 мыңнан астам адам атсалысып, 71%-ға жуық көрсеткішке жеткен. 46 мың келіп дауыс берді. Оның ішінде ең жоғары пайыз көрсеткен Приозерск қаласы. Мүмкін Ұлытау ауданы 75%, 85%, Ұлытау ауданы 86%. 106 сенімді адамдармен наблюдателі қатысты. Бұндай болуында үлкен көрсеткіш. Дауыс беру нәтижелері бойынша екі үміткер облыстық, алтауы қалалық және бір депутат аудандық мәслихатқа таңдалды. Сайлауда жеңіске жеткен үміткерлердің екеуі әйел адам, қалған жетеуі ер азаматтар. Олардың орташа жасы 48. Облыстық мәслихаттың жаңа депутаттары Айдос Майқабеков, Қазақстан темір жол Қарағанды филиалының магистральдық желісінің директоры, ал Дмитрий Чернов нөмір 1-ші қалалық аурухананың директор қызметтерінде. Екі кандидатты Нұр Отан партиясы ұсынды. Айжарқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал аймағымызда сыбайлас жемқорлықтан Теміртау қаласы алдына қара салмай келеді екен. Бұл шаһарымызда ұйымдастырылған сыбайлас жемқорлықсыз болашақ атты республикалық жастар форумы барысында мәлім болды. Шараны қала әкімдігі мен мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық филиалы ұйымдастырды. Онда мамандар мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлықтың алдын алу жайында түсіндіріп берді. Өңірдегі жемқорлық фактісі бойынша тізімгеліккендер Теміртаудан көбірек тіркелген. Бұл жайында Металлургтер қаласының әкімі Ғалым Әшімов өз айтып берді. Сонымен қатар шаһар басшысы келеңсіздіктер жою мақсатында қандай жұмыстар жүргізетінін атап өтті. 2017 жылы біздің қаламызда 7 сыбайлас жемқорлық бойынша іс тіркелген. Олар білім, коммуналдық салаларда. Біз ол бойынша тиісті жұмыстар жасап жатырмыз. Атап айтқанда мемлекеттік сатылымды электронды түрде өткіземіз және конкурстарда қоғамдық ұйымдардың өкілдерінің қатысуымен жүргіземіз. Бүгінде мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық филиалы жеңісімен жалғасқан өрескелдікті реттеуге көпшіліктің назарын аудару үшін жаппай жұмыстар жүргізуде. Біріншіден жастарды осынау келеңсіздіктерден бойын аулақ ұстауға қалыптастыруда. Онда эссе жазу жарысы, мемлекеттік қызмет істері мектебіне шақыру, форумдарды ұйымдастыру сияқты тәрбие жұмыстар жүргізіліп келеді. Қазіргі таңда әрбір оқу орнында мемлекеттік қызмет істері департаментінің бөлім басшылары антикоррупцияға қарсы омбудсмен болып тағайындалған. Яғни қандай да бір сессия кезінде немесе қандай да бір сыбайлас жемқорлық фактілер мен студенттер кездескен жағдайда онда жаңағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы омбудсменге жүгініп өздерінің шағымдарын айтуларына құқығы бар. Форумға қатысушылардың белсенділер билік өкілдерімен кездесті. Қармудың студенті Ольга Калмукова да жемқорлықты жоюға түрлі мүмкіндіктер бар дейді. Ол үшін әркім жеңіл жолды таңдамай өз міндетін дұрыс атқарса болғаны. Ольганың айтуынша жастар жемқорлықпен күресуге қорықпай батыл кірісуде. Сол себепті қоғамды түзету үшін адам өзінен бастауы тиіс. Біз белсенді жұмыс істеп жатырмыз. Жастарымыз пара бермеуге
тұрсып жүр. Бірақ кезе оқиғалар болады, мысалдан мұғалімдер баға қоймайды, аз болады бағасы. И балалар амалсыздан сондай шараға барады. Бұл форумда ұйымдастырушылар студенттердің арасында өткізілген есте конкурсының қорытындысын шығарды. Одан кейін жастар үш секцияға бөлініп, мемлекеттік қызметтер жайында, мемлекеттік қызметкер болудың қыр-сыры және сыбайлас жемқорлықпен күресудің жолдарын үйренді. Кеншілер қаласындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес марафоны биыл 90 айында аяқталмақ. Қарағандыда өткен шараға еліміздің өзге қалалары қолдау білдірген. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1-ші қаңтардан бастап әйелдердің зейнетке шығу жасы ұлғайды. Бұдан бөлек базалық зейнетақы, жәрдемақы көлемі мен айлық есептік көрсеткішке де өзгерістер енгізілді. Осы және өзге де өзгерту мен толықтырулар жөнінде бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының ақпараттық тобы ашық есік күнінде түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Биыл жасымен қызмет мерзіміне қатысты зейнетақы мөлшері 8% артты. Есесіне әйелдердің зейнетке шығу жасы ұлғайды. Енді олар 58,5 жастан бастап құрмет демалысына шығады. Келер жылы 59 жастан. Сөйтіп 2027 жылға дейін әйелдердің зейнетке шығу жасы 63-ке дейін жетпек. Яғни ер мен әйелдің зейнетке шығу жасы теңесетін болады. Сондай-ақ бұрындары зейнетақы жинағы салымшының қалауына қарай толық көлемде алдын алуға мүмкіндік болған болса, енді бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы сома ай сайын төленіп тұрады. Яғни талай жылы жинаған аударымдарыңыз бір тұтас күйінде берілмейді. Егер бұрынғы зейнетақыға толған зейнеткерлер төлемдерін өздері шеше, мысалы, жылына бір рет алатындай толық жаңа бір жылдық сомасын, немесе әр 90 сайын, не болса, әр ай сайын болса, а қазір осы 2018 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап міндетті түрде ай сайын болып есептелетін болып жатыр. Мамандардың айтуынша, жүйені жаңғыртудың басты мақсаты зейнетақы жинақтарының тиімділігін арттыру. Ашық есік күніне 200-ге жуық адам келіп қатысты. Әрине, енгізілген өзгертулерге қатысты қала тұрғындарының пікірі де әр алуан. Бірі қолдаса, екіншісі бұл жаңашылдықты пайдасыз екен тілге тиек етті. Мұндай ашық есік күндері халық үшін өте тиімді деп ойлаймын. Халық өзінің көкейінде жүрген әртүрлі сауалдарға жауап алып, өте жақсы бір кездесу болды. Енді біздің үкіметтің халыққа деген бұл бір тиімділігі, өзіміз зейнет жасына жеткен кезде әр өзіміздің зейнетақымызбен қоса мемлекеттен бөлінген қордан да ақша алып отырамыз. Сол жағынан енді халыққа өте тиімді деп ойлаймын. Сегодня я был находился. Биылғы зейнетақы жүйесіне қатысты өзгертулерді білуге келдім. Шыны керек, маған өзгерту ұнамады. Себебі мен қорда жинап жүрген ақшамды бірден алғым келеді. Мүмкін мен өзіме үй немесе көлік сатып алғым келетін шығар. Осы күнге дейін онда не үшін жинап келдім? Әрине, бұл тек бастамасы ғой. Оған дейін талай өзгерістер болатын шығар деп ойлаймын. Себебі зейнетке шығуға әлі 6 жылым бар. Сонымен қатар жәрдемақы төлеу жүйесі де өзгеріске ұшырады. Бұған дейін төленіп келген үш жәрдемақы бірігіп бірыңғай атаулы әлеуметтік көмек ретінде төленетін болды. Яғни қазақстандықтар енді үш түрлі мекемеге үш түрлі құжат әзірлеп әуре болмайды. Ал зейнеткерлерге тағайындалатын ай сайынғы базалық зейнетақы орта есеппен еңбек өтілі ескеріле отырып 1-ші шілдеден бастап 1,8 есеге ұлғаймақ. Ажырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Биылғы жылы Шахтер футбол клубы 60 жылдық мерейтойын тойлайтын болады. Осыған орай аймақ басшысы Ерлан Қошанов кеншілер ұжымын қабылдап, спорттық клубты айтулы мерекелермен құттықтады. Сонымен қатар облыс әкімі биылғы жаңа маусымда футболшылардан жақсы нәтиже күтетінін айтып, арқа жігіттеріне сәттілік тіледі. Сегодня мы собрались по традиции начала сезона. И сегодня первое пожелать вам удачи на новом сезоне. И второе, послушать ваши предложения и пожелания по организации работы в клубе. Ну и в-третьих, если есть какие проблемные вопросы, также мы сегодня можем обсудить. Кездесуді осылай бастаған аймақ басшысы тек сәттілік тілеп қана қоймай, ағымдағы жылы спортшыларға үлкен үміт артылып отырғандығында тілге тие кетті. Ерлан Қошанов биыл Шахтер футбол командасына 60 жыл толатындығында еске салып, спортшыларды құттықтады. Естеріңізге сала кетсек, кеншілер ұжымы 55 жылдық мерейтойында жақсы нәтижеге қол жеткізген еді. Осыдан 5 маусым бұрын жерлестеріміз Европа лигасының топтық кезеңінде өнер көрсеткен қазақстандық алғашқы команда атанған болатын.
Сонымен қатар Ерлан Жақанұлы өз сөзінде мемлекет тарапынан спорттың барлық түріне де қолдаулар мен көмектер көрсетілді. Енді қалғаны тек спортшыларға байланыс екендігін айтып өтті. Со своей стороны, я могу сказать, что мы... Біздің тарапымыздан барлық көмек көрсетілді. Командаға қаржылай қолдау беріліп жатыр. Оқу жаттығу жиындарын да ұйымдастырып бердік. Әрине, алдағы уақытта да қолдау көрсетіледі. Ал сіздер осы артылған үмітті ақтайды деп ойлаймын. Сіздерге сәттілік тілеймін. Шахтер футбол клубының жаңа атқарушы директоры Әлібек Оразғалиев көрсетіліп жатқан қолдаулар мен көмектер үшін аймақ басшысына алғыс айтты. Сондай-ақ ол ұжымдағы 25 ойыншының 13-і Қарағандылық клубтың өз тәрбиеленушілері екендігін жеткізді. Ал команданың бас бапкерінің айтуынша, ұжымның биылғы маусымда жақсы нәтижеге қол жеткізуге мүмкіндігі жоғары. Благодаря вам, у нас большие изменения. Бізге көрсетіп жатқан көмегіңіз үшін алғыс білдіремін. Биылғы жылы команда қатарында біраз өзгеріс болды. Жаңа ойыншылар келді. Менің ойымша клубтың биылғы маусымда жақсы нәтиже көрсетуге мүмкіндігі жетеді. Аймақ басшысымен кездесуде спортшылардың атынан команда капитаны Евгений Тарасов сөйледі. Ерлан Жақанұлына алғыс білдірген қарағандылық спортшы жанкүйерлердің үміттерін ақтаймыз деп сендірді. Бұдан кейін команда көшбасшысы облыс әкіміне Шахтер футбол клубының спорттық жейдесімен былғары допты сыйға тартты. Кездесу соңында облыс әкімі командаға қаржының бәрі мемлекеттік бюджеттен бөлініп жатқандығын және ол үшін қатаң есеп сұралатындығын да еске салып өтті. Вы помните, что те средства, которые мы тратим, это бюджетные средства. Сіздер жұмсалып жатқан қаржы мемлекеттік бюджеттен екенін білесіздер. Сол үшін маусым бойы сіздерден есеп сұралатын болады. Өткен жылы командаға біраз өзгерістер енгіздік. Оның себебін де білесіздер. Алдағы маусымда жақсы ойын көрсетіп, жанкүйерлерді қуанышқа бөлеңіздер. Жақсы көрсеткіш көрсетіңіздер. Әр кездесуіміз осындай көтеріңкі көңіл күйде өтетін болсын. Шахтер командасының ел біріншілігінің биылғы маусымдағы өз алаңдарындағы алғашқы ойындары 1 сәуірге жоспарланып отыр. Бірақ өкінішке орай бұл ойын Астана қаласында өтеді. Себебі ауа райына байланысты шаһарымыздағы және Теміртау қаласындағы футбол алаңдары кездесу өткізуге жарамсыз. Бұл жолғы жерлестеріміздің қарсыласы Талдықорғандық Жетісу командасы. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, 1 Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтында тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.